Сәлеметсіздер ме? Қош келдіңіздер. Мен Дидар Қапанқызымын. Я веду канал для изучения казахского языка. Это 15-й урок. Сегодня мы продолжим тему «Переходное будущее время глагола». Цель урока – развить навыки использования переходных глаголов в форме будущего времени. В начале урока я хочу еще раз обратить ваше внимание на название темы «Переходное будущее». Как я уже говорила, что данную форму можно использовать как в будущем, так и в настоящем времени. Например, глагол «сөйлеймін». Мен жиналыста сөйлеймін. Это означает «я буду говорить на собрании» или «я буду выступать на собрании». А если я скажу «мен қазақша сөйлеймін», то это означает «я говорю на казахском», «я говорю по-казахски». В обоих случаях глагол «сөйлеймін» стоит в одной и той же форме. Но в первом случае означает «буду говорить», во втором «я говорю». Еще примеры. Ойнайсың ба? Сен далада ойнайсың ба? Ты будешь играть на улице? Другой контекст. Сен шахмат ойнайсың ба? Ты играешь в шахматы? Ты умеешь играть в шахматы? Сіз не істейсіз? Что вы будете делать? Например, мен тамақ істеймін. Я буду готовить еду. Другой контекст. Сіз не істейсіз? Что вы делаете? Чем вы занимаетесь? Мен сөмкелер сатамын. Я продаю сумки. Думаю, вы поняли суть. Смело задавайте вопросы «не істейсің», «не істейсіз», если хотите узнать, что собирается делать человек или же чем он вообще занимается. И отвечайте по этой же форме. Еще один важный момент. Обратите внимание на написание и говорение вопроса «не істейсің», «не істейсіз». Пишем «не істейсің», «не істейсіз». «Не» — это что? «Істейсің» — делаешь, «істейсіз» — делаете. А говорим «не істейсің», «не істейсің», «не істейсіз», «не істейсіз». Чтобы это запомнить, просто чаще проговаривайте этот вопрос. Еще один важный момент. Глаголы «идти», «ехать» на казахском передаются одной и той же формой. То есть глагол не меняется. Я пойду, либо поеду будет «парамын». Я приду, либо приеду будет «келемін». Запомните это. Теперь я хочу предложить слова, которыми будем работать. Обязательно прослушайте эти слова, повторяйте, запоминайте и практикуйте. Қазір, қазір, бүгін, бүгін, ертең, ертең, бүрсі күні, бүрсі күні, ерте, ерте, күні бойы, күні бойы, жыл, жыл, 2026 жылы, 2026 жылы, 2026 жылы, жылда, жылда. Запомните, жыл – это год, жылы – это в году, жылда – каждый год. Дальше. Биыл, биыл, осы жыл,
Осы жыл. Осы жылы. Осы жылы. Келесі. Келесі. Слово келесі образуется от слова кель. Келу. Приходить. Келесі означает следующий и последующий. Келесі жылы – это значит следующий год. Келесі сабақ – это значит следующий урок. Если вы хотите сказать в этом году, можете сказать осы жылы, либо просто биыл. Вот биылда говорить неправильно. К наречиям ертең, бүгін, биыл окончание местного падежа не добавляется. То есть говорить ертеңде, бүгінге, биылда неправильно. Если вы хотите сказать в этом году, говорите биыл. А также как этот год биыл. А теперь применяем наши знания на практике. Выполните, пожалуйста, следующие упражнения. Мен Дулатпын. Мен қазір Астанада тұрамын. Мен компанияда жұмыс істеймін. Күні бойы жұмыста жүремін. Кеште фитнес залда болам. Сен оқушысың. Сен таңертең мектепте боласың. Күндіз далада ойнайсың. Кеште үйде отырасың. Сіз қайда тұрасыз? Қайда жұмыс істейсіз? Сіз онлайн істейсіз бе? Үйде қашан боласыз? Мен Гүлнармын. Бүгін үйде боламын. Қазір онлайн жұмыс істеймін. Ертең конференцияда сөйлеймін. Конференция қазақша, орысша, ағылшынша жүреді. Мен қазақша сөйлеймін, Нұрлан ағылшынша сөйлейді. Ал сіз қай тілде сөйлейсіз? Әділ күнде ерте тұрады. Ол таңертең далада жүреді. Түсте мектепте болады. Кеште үйде болады. Түнде диванда жатады. Мен бүрсігүні кинозалда болам. Жігіттер, қыздар келеді. Сен келесің бе? Күтемін. Оқушылар ертең диктант жазады. Олар қазақша диктант жазады. Мен қазақша жақсы жазамын. Айша орысша жақсы жазады. Сәкен ағылшынша жақсы жазады. Сен қазақша жақсы жазасың ба?
Кеште не істейсің? Кеште шахмат ойнаймын. Ал сен не ойнайсың? Мен Roblox ойнаймын. Ұлдар қайда ойнайды? Ұлдар аулада ойнайды. Ұлдар аулада не ойнайды? Ұлдар аулада футбол ойнайды. Қыздар қашан ойнайды? Қыздар күндіз ойнайды. Қыздар күндіз не ойнайды? Қыздар күндіз волейбол ойнайды. На этом я заканчиваю урок. Предлагаю прослушивать аудио, читать предложения вслух и чаще повторять, чтобы хорошо запомнить. Сіздерді келесі сабақта күтемін. Жду вас в следующем занятии. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар.